Kaspi KZ мобильді қосымшасында Kaspi Gold ашу үшін басты бетте Kaspi Goldты таңдаңыз. Kaspi KZ мобильді қосымшасына кіріңіз немесе тіркеліңіз. Kaspi Gold ресімдеу деп басыңыз. Фото анықтаудан өтіңіз. Kaspi Gold ашуға өтінішпен танысыңыз және оған Kaspi электрондық цифрлық қолтаңбасымен қол қойыңыз. Мобильді нөміріңізге келетін СМС кодты енгізіңіз. Осылайша сіз Kaspi Gold алуға өтінішке қол қоясыз. Дайын. Kaspi Gold ашылды. Үздік Kaspi KZ қосымшасымен пластик картасыз сіз Kaspi Goldқа ақша саласыз. Kaspi KZ-тегі магазинде тауар сатып аласыз. Kaspi KZ-тегі төлемдерде 10 мыңнан астам қызмет ақысын комиссиясыз төлейсіз. Kaspi KZ серіктестерінен QR код бойынша сатып аласыз. Интернетте сатып аласыз. Kaspi Travel сервисінде билет пен тур сатып аласыз. Kaspi Red шотын төлейсіз немесе Kaspi KZ-тегі кредиттер бойынша ай сайынғы төлемді саласыз. Kaspi KZ клиенттерінен және Қазақстан мен әлемдегі кез келген банктің картасынан аударым жібересіз және аласыз. Атаулы Kaspi Gold пластик картасын кез келген Kaspi картоматта 60 секундта алуға болады. Ол үшін сізге тек мобильді телефон керек болады. Kaspi Goldпен кез келген қаржылық мәселені оп-оңай шешуге болады.